Ірімшік ең кең тараған тағамдардың бірі. Бұл өнімге жұғымдылығы, сіңімділігі, сақтау шыдамдылығы жағынан ешқандай ас тең келе алмайды. Пайдасын айтатын болсақ, бірнеше бағдарламаға жүк болады. Ал оның жасалу әдісін Азия халықтарының көшпенді тайпалары ойлап тапқан деген аңыз бар. Ілкіде бір жолаушы торсыққа сүт құйып жолға шыққан, өзге де ауқатын талға жау етіп, аққа мән бермепті. Бірнеше күн өткен соң сүттің бар екені есіне түсіп, торсығын ашат. Сонда оның түбіне аппақ ірімшік жиналыпты. Сол тұстан бері ірімшік пайда болған. Қазіргі күні оның дүние жүзіне тараған 800-ден астам түрі бар. Олардың бір парасы бізге шетелдерден әкелінсе, енді бірі өзімізде шығарылады. Олардың пайдасы қандай? Біздің тұтынып жүрген ірімшіктердің аты затына сай ма? Осы сауалдарға жауап іздеп көрелік. Бұл еліміздегі басты ақпараттық арнадан араға апта салып шығатын тұтынышы таңдау бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нуриден Бидосов. Біздің елде 163 сүт өңдейтін кәсіпорын бар. Олардың қуаттылығы жылына 1,8 миллион тонна болса, оның тек 1,1 миллион тоннасын сол зауыттар дайын өнім ретінде шығарады. Неге дейсіз ғой? Себебі бізде шикізат аз. Сол себепті отандық өндірушілер сүт өнімдерімен тұтынушылардың сұранысын толық орындай алмай отыр. Если говорить об объемах производства, то мы, к сожалению, ежегодно импортируем. Егер ірімшіктің көлемі туралы айтар болсақ, біз өкінішке орай жылына шамамен 70 миллион долларға сыр өнімдерін импорттаймыз. Айда соңғы жылдары бұл көлем азайып барады. Оны біз дүкендерде тұрған отандық ірімшіктердің көбейгенімен түсіндіреміз. Осы оңырды жалғасу үшін әлі де осы саланы дамыту керек. На полках отечественных магазинов сокращается, но для этого нужно еще время. Осы саланы дамыту үшін мемлекет қолдауын еш аяп жатқан жоқ. Аграрлық секторды экономиканың жаңа драйверіне айналдыру керек деп, елбасы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауында айтқан еді. 5 жылдың ішінде 500 мыңнан астам жеке үй шаруашылықтары мен фермерлерді кооперативтерге тартуды тапсырған. Осы міндетті орындау үшін ауыл шаруашылығы министрлігі нақты істерді қолға алыпты. Отандық кәсіпорындарда жүктелуін, жүктемесін барынша қамтамасыз ету мақсатында және ішкі және сыртқы нарыққа деген отандық кәсіпорындардың бәсекелестігін арттыру мақсатында Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіптік кешеніндегі 17-21 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының шеңберінде өңдеуші кәсіпорындардың өнім сатып алуға кеткен шығыстарын өңдеуге арналған субсидия бөлінген. Осы бағдарлама бойынша жыл сайын 3 миллиард теңге қаражат бөлінеді. Мамандардың айтуынша, елді отандық сүт өнімдерімен қамту 88%-тен асады. Я, көрсеткіш көңіл көншітерлік емес. Дей тұрғанмен, осы санды еселеп, сапаны арттыру басты міндеттердің бірі бола бермек. Если средняя себестоимость производства 1 килограмма сыра составляет около 2000 тенге. Егер ірімшіктің бір келісі орташа есеппен 2000 тенге болса, оның 12%-ін, яғни 250 тенгесін мемлекет өтейді. Бұл әрине отандық кәсіпорындарға қолдау көрсету арқылы тауар құнын төмендетуге бағытталған іс. В первую очередь отечественного товаропроизводителя и удешевить стоимость сыра для потребителей. Жауаптылардың әрекеттері әлді болғанымен әзірге ауыз толтырып айтатын нәтижеге жете қоймадық. Бұлай сөйлеуімізге мына сандар дәлел. Мәселен, еліміздің ірімшік дайындайтын кәсіпорындары жылына 6000 тонна өнім шығарады екен. Оның 2200 тоннасы экспортталады. Сүт өнімін сыртқа өткізсек, бізде отандық ірімшік жеткілікті деген ой туындауы мүмкін. Мүлде олай емес. Қазақстан жылына шетелдерден шамамен 4700 тонна ірімшікті импорттайды.
производство сыров, особенно натуральных сыров, это один из самых сложных процессов. И для того, чтобы получить хороший сыр... Табиғи ірімшікті шығару үшін әуелі шикізат сапалы болуы қажет. Бізде жоғары сапалы өнім дайындайтын сүттер жоқтың қасы. Сол себепті бұл бағыттағы жұмыс жүйесін таппай отыр. Қазіргі уақытта елде 70-77% сүтті жеке шаруа қожалықтары шығарады. Оны құрама сүт деп атаймыз. Ол өңделеді, бірақ сапалы өнім бермейді. Нақтырақ айтсақ, қолдан сауылған сүттің құрамындағы ақуыз деңгейі ірімшек және тағы басқа өнім жасауға жеткіліксіз деп санаймын. Так называемое сборное молоко. Для того, чтобы получить сыр, нужно хороший белок иметь. Шикізаттың аздығынан солтүстік Қазақстандағы кәсіпорын толық жұмыс күшіне ене алмай отыр. Дәлірек айтсақ, аймақта 600 мың тонна сүттің тек 300 мың тоннасы таза ірімшік дайындауға жарамды екен. Я, бұл тағам түрін әзірлеу аса ыждахаттылықты талап етеді. Мұндағы мамандардың айтуынша, экологиялық таза ірімшік 60-90 күнде дайын болады. Осы сапалы өнімнің бүгінде өтімділігі шамалы болып тұр. Өйткені жоғарыда айтқан импорт өнімдердің бәсі жоғары. Қазір бізде өндірілетін сапалы ірімшіктің бір келісі 2200 теңге тұрады. Барлық шығындарды қосқанда осы өніммен біз шетелдік ірімшіктермен бәсекелес бола алмаймыз. Сапа жағынан емес, бағасынан олар әкелген өнімдердің құны анағұрлым арзан. Сыр, произведенный из натурального молока, конечно, дешевым, к сожалению, быть не может. Қазақ арзанның сорпасы татмас демейді ме? Я, бізге сырттан келетін кейбір өнімдерінің аты затына сай келмейді. Мәселен, биыл 3,5 тонна сүт өнімі саудадан алыныпты. Неге десеңіз, қораптың сыртындағы жазуы мен ішіндегі өнім сәйкес емес. 237 сынама ол ірімшік, сыр, ірімшік өнімдері сыналды. Нәтижесінде, тексеру нәтижелерінде 237 өнімнің 7,5%, 18 сынамада сәйкесіздіктер анықталды. Көбінесе бұл сәйкесіздіктер олар қауіпсіздік көрсеткіштері, шекті аяқшаларын табулары, зендердің пайда болулары және тұтынушыларды алдау фактілері. Кейбір кәсіпорындар шын мәнінде таза өнім шығарса, енді бірі жеңіл жолмен ақша табуды ғана ойлайды. Ірімшікті жылдам дайындайды, құрамына түрлі қоспалар қосып, сырт көзге көрікті етіп қояды. Өсімдік майын қосып, шикізатқа ақша үнемдейді. Мұндай қулыққа баратындардың дені шетелдіктер деген пікір айтады сарапшылар. Я предполагаю, что в Казахстане сыр вообще не производится с добавлением пальмового масла, потому что объемы небольшие. Менің пікірім, қазақстандық кәсіпорындар ірімшіктің құрамына өсімдік майын қоса қоймайды. Өйткені біздің елде ірімшік өнімдері үлкен көлемде шығарылмайды. Ал сырттан келетін өнімдерге қанша көлемде қоспалар қосылады деген сауалға келсек, бұған дәйек табу өте қиын. Неге дейсіз ғой? Себебі олар өсімдік майы қосылған өнімдердің сыртына таза ірімшік деген жазуды жаза береді. Просто иногда производители не всегда маркируют правильно. Дүкенге барып, ірімшіктердің құрамына қарасақ, е деген таңбасы бар қоспаларды көз шалады. Мұның сырын ұғыну үшін тұтынушылар құқығын қорғау қоғамдық бірлестігіне бардық. Сұхбат беруге келіскен Тұрсын Жақпарова бізге келетін ірімшіктерге сын көзбен қарайтынын жеткізді. Біздің қолданып жүрген ірімшік өнімдері қаншалықты сапалы? Өзі негізі, әр өнім мен жаңа шыққанда оның өзі сапасы жоғары түрде болады. Бұл бәрімізге мәлім, солай ғой. Керемет сапалығы істейді. Ол өзіне, енді тұтындарын өзіне қаратып алу үшін тұтынушыларды. Сосын оны сапалы тағам болғасын тұтынушылар оны ала бастайды. Сол кезде сол шығарып атқан сол заводтар ананың сапасын жақсарту емес, ана көбінесе жарнамаға көп ақша жібереді. Неге десеңіз, жарнама болмаса оны саталмайды. Сондықтан бүгінгі бұрынғы, мысалы 10 жыл бұрын, мысалы я, бір 20 жылдай бұрын жақсы, дәмді, керемет, сондай табиғи ірімшіктер бүгінгінде ондай емес, тек қана атқаны қалған. Вот мысалы ірімшікті дүкенге барғанда, ірімшік таңдап алғанда көңіл бөлу керек, қай мәселеге, да? Мысалы, әр өзі товардың айтып жүрміз ғой,
кейскен сайын, әр өзі тамақ өнімдерінің, әр тавардың өзінің маркировка деген болады, я? Маркировка ол декаданың құжаты сияқты. Маркировкада жазылады, міне, рімшік осындай, мысалы, оның құрамы дейді. Соның құрамы, ішінде не, қандай қоспа көп, сол бірінші жазылдырады. Қазіргі таңда дүкенге барсаң, рімшіктен көз сүрінеді, я? Түрлер өте көп. Тұтыншылар солардың арасынан сапалысын қалай таңдай алады? Жақсы рімшік айтып көрейік, я? Міне, жақсы сапалы рімшік, оның құрамы дегенде ең бірінші табиғи сүт деп жазылады. Табиғи сүт дейді, сосын тұз дейді, мысалы, өз қосылатын осы табиғи сүт, тұз сондай ғана. Сосын животный жир дейді, анау животный жир, да? Соны қосуға болады. Осы болған кезде оны қосуға болады. А бүгінгі күні деп атқан ірімшігіміз, онда животный жир деген жоқ, онда растительный дейді, өсімдік май дейді. Енді қараңыз, қай жерде мына құпия жатыр? Ол растительный майдың өзі сұйық май болады, андай болады, да? Оның өкінішке орай бүгінгі күні кәсіпкерлер көбі, бұны айтуға болмайды, санасыз саналы деп айтуға болмайды. Көбінесе сонда анау сұйық май деген пальмовый майды қосады. Пальмовый майдың оның сапалы бар, жақсы, ол өте құнды, оның өте қымбат. Сосын ең литрі сумен тең бағасы, рафинированный, искусственный осындай май, соны қосады көбінесе. Бүгінгі күні осы өнім деп шығарып атқан ірімшіктердің көбінде сол пальмовый май бар деп эксперттер өздері айтып жүр. Сондықтан, мысалы, қолыңызға ірімшікті аласыз, оны оқисыз, ішінде өсімдік май бол дегенде ойлану керек. Кейбір ірімшіктің құрамына қарасаңыз, е деген таңба тұрады. Ол өнімді қолдану дұрыс па, әлде бұрыс па? Әрине бұрыс. Ол негізі е дегенің, ол негізі былай енді бір кең бір түсінетін бір мәселе е дегенің. Е дегенің ол қосылатын тағамға көбінесе мынау ғалымдар айтады, одан қорқуға болмайды дейді. Одан қорқпау керек. Ол негізі ғалымның тауып шығарған несі оны. Бірақ оны дұрыс мөлшерде қосса, ол ештеңе болмайтын шығар. Оны енді 100-200-ден кейін білеміз, оның қандай несі зияны болатын. А оның нақты соның, ол арзан ғой, ол табиғи емес, ойлап тапқан, олар арзан болады да. Соларды тамақтың дәмін келтіру үшін, анау түрін әдемі қылу үшін, анау ірімшік бар ғой, ірімшіктің анау тесттері болады ғой, бірке дейді, иә? Соны келтіретін де сондай қоспалар, химия бар екен. Анау натуральдыға келтіріп. Сондықтан мен айтам, бүгінгіні ол брос деп. Куда выжить? Это что? Остаток этого. Молока? Да. Сарапшы айтқандай, дұрыс емес, бұрыс іспен айналысып жатқандар баршылық. Мәселен, Мәскеу маңындағы мына цехтің ішін қараңызшы, санитарлық талаптың сақталмағанын аңғару қиын емес. Бұл орынға арнайы мамандар арыз шағым бойынша келіп тексеріс жасаған. Нәтижесінде мұндағы өнімдер адам денсаулығына қауіпті болып шықты. Мүмкін осындай қауіпті өнімдер біздің елге де әкелінген шығар. Оған жауап табу қиын, бірақ дәл осындай сапасыз ірімшікті тұтын улануға келет. Осыны ескеріп, жауаптыларға бардық. Қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің мамандары біздің елде улану фактілері болмағанын айтты. Осы уақытқа дейін комитеттің тарапына және комитеттің аумақтық департаменттарына сырдан улану фактілері туралы арыз шағымдар түскен емес. Егер шын мәнінде сапасыз өнім болса, біз оны қалай анықтаймыз? Мамандардың кеңесі мынаған саяды. Әуелі құрамына қарау керек. Егер ірімшіктің сыртында ешқандай белгі болмаса, оны сатып алмаған жөн. Я выбираю сыры твердых сортов и желательно отечественного производства. Мен отандық қатты ірімшіктерді тұтынамын. Ол өнімді сатып аларда міндетті түрде оның құрамына қараймын. Табиғи ірімшіктің құрамында өзге де қоспалардың болмағаны абзал. Мәселен, таза сүт өнімі құрамында сүт, ұйытқы және тұз болады. Сыр. Возможно, еще сычужный фермент. Его тоже использую. Диетолог Жанар Толысбаевамен дүкен сөрелерін сүзіп шықтық. Маман бірінші қолына түскен ірімшік алып көріп еді, ешқандай анықтамасы болмады. Оны бірден орнына қойды. Ну вот смотрите, я вот взяла состав: молоко цельное, бактериальная закваска, соль поваренная, пищевая. Ал енді мына ірімшіктің құрамына үңіліп көрейік. Сүт, бактериялы аштығы, ұйытқы, жануардікі емес.
тоз және өнім қоспасы. Соңғы сөздер маған ұнап тұрған жоқ. Неге дейсіз ғой? Өйткені бұл қоспалар өнімнің түсін өзгертетін күшке ие. Әрімшікке оны қосудың қажеті жоқ деп санаймын. Таза әрімшіктің түсі бұл қоспасыз да қанық болады. Әрімшіктің пісу үдерісі үздіксіз жүріп жатады. Сондықтан дұрыс сақталмаған жағдайда ол кеуіп кетіп, дәмі өзгеріске ұшырайды. Өнім 6-8 градус температурада сақталуы керек, және оны мұздатуға не жылы температурада ұстауға болмайды. Бұл мамандардың кеңесі. Мамандардың кеңесін кеңінен ұғу үшін Алматыдағы ғылыми зерттеу институтына бардық. Мұндағы сарапшылар бірнеше жылдан бері отандық өндірушілерге таза ірімшік жасаудың қыр-сырын айтып жүр. Олардың пікірінше табиғи өнімді қарапайым жолмен де анықтауға болады. Натуральный сыр также можно определить простым методом. Если нарезать тонкой полоской... Әрімшіктің табиғи жолмен жасалғанын қарапайым әдіспен анықтауға болады. Мәселен, кесілген әрімшікті орасақ, ол жарылып, немесе сынбаса, оны таза өнім деп атауға келеді. Ал мына әрімшік қазір оралмайды. Ол қазір сынып кетуі мүмкін. Оның сырты резинке сияқты болып тұр. А вот этот вот он липнет. И... Понимаете, он такой вот как резиновый. Зертханашылар әрімшіктің сапалы екенін мезгілмен де ажыратуға болатынын айтты. Мысалы, жаз мезгілінде әрімшіктің түсі қанық сары болады, ал қыста ақшыл түс болуы керек. Оның сыртында көп ретте табиғи әрімшікте тесіктері болуы шарт. Бірақ ол белгінің өзі нақты таза екеніне кепілдік бермейді. Если будет лежать сыр и сырный продукт, то есть через какое-то время... Ірімшік немесе ірімшік өнімі екенін үйде анықтауға болады. Мәселен, егер екі өнімді алып, бірнеше күн сақтап қойсаңыз, байқайсыз. Нағыз ірімшік сол күйінде сақталады. Ал ірімшік өнімінде майлы су бөліне бастайды. Ол дегеніміз сүт майының орнына өсімдік майы қолданылған. Или растительные жиры, так называемые. Но часто это заменяют их пальмовым маслом. Жоғары қан қысымы, гипертония және жүрек ауруының қаупын азайту үшін мүмкіндігінше тұзды аз тұтыну қажет. Сондықтан бұл ауруларды болдырмау үшін ғалымдардың зерттеуі бойынша көп ірімшік жеу керек екен. Пенсильвания штатындағы университеттің зерттеушілері сүт өнімдері, соның ішінде ірімшіктің құрамында тұз болғанымен оларда қорғаныс қабілеті барын айтады. Денсаулыққа ірімшіктің пайдасы көп. Мәселен, өнім құрамындағы қажетті бактериялар ағзаға тез сіңеді. Өйткені ірімшіктің бойында 3% минералды элементтер болса, қалған бөлігінде кальций мен фосфор бар. Бұдан өзге де сүт өнімінің пайдалы тұстарын білмек болып, дәрігер Гүлнара Тұрдыновадан сұхбат алдық. Ірімшіктің адам ағзасына тигізер пайдасы қандай? Ең бірінші, ең басты бұл толық құнды ақуыздың көзі болып табылады. Ақуыз не екенін білесіздер, бұл белок дейміз де, бұл организмге жаңағы құрылыс материал ретінде қажет. Неге ең құнды белок деп айтамыз? Бұны себебі оның құрамындағы толықтан амин қышқылдары кездеседі. Жалпы қанша 20 шақты амин қышқылы бар өзі табиғатта. Соның бәрі осы жаңағы ірімшіктің ақуызында кездеседі. Организм жаңағы әрбір тіннің, әрбір жасушаның құруына қажетті материал бұл. Тағы да басқа өтек функциялары көп ағуыздың. Энергияның жаңағы бір көзі болып келеді, калория береді. Мысал үшін 1 грамм ағуыз жанған кезде 4 килокалория энергия бөлініп шығады екен. Таза әрі табиғи ірімшіктің пайдалы екенін айттыңыз. Біз оны, яғни сатылып тұрған ірімшіктің сапалы екеніне қалай көз жеткіземіз? Тұтынушы дүкенге келген кезде оның жаңағы табиғи немесе табиғи емектен ажырату өте қиын болып келеді, өте қиынға түседі. Енді біз айтамыз ғой, ең басты бұл өндірушілердің өзінің адалдығына байланысты, ал тұтынушы оның жаңағы маркировкасына, таңбасына қарап қана ажырата алады. Қазіргі кезде өте көп жиі кездеседі жаңағы біздің дүкендердің сөрелерінде
жасанды дейміз да, немесе сырдық өнім деп аталады ол. Ірімшіктік өнім деп, сырны продукт. Бұл нағыз ірімшік емес. Сондықтан егер жаңағы өндіруші, жаңағы ірімшікті өндіру кезінде тек қана табиғи сүтті ғана қолданбай оған өсімдік майларын қосатын болса, әсіресе қазір өте жиі пальмалық май қосылып жатады, е? Сонда бұл уже табиғи өнім деп есептелмейді. Сондықтан сол таңбада өндіруші жазу керек, бұл ірімшіктік өнім деп. Сол этикеткасына ғана, жаңа таңбасына ғана қарап, тұтынушы өзі ажырата алады. Тағы да бір кеңес беретін болсақ, онда жаңағы жеке оралған герметикалық упаковкада болған сырды алуға біз сондай ұсыныс береміз. Себебі үлкен жаңағы неде келетін сыр дейміз, е, оны кесіп, турап, жеке ораған кезде де ол ластануы мүмкін. Сондықтан жеке оралған герметикалық упаковкада болса, сондай да тұтынуға күн кеңес береміз. Кейбір мамандар ірімшікті көп сақтамауға кеңес береді. Анығында ірімшікті қанша уақыт сақтаған жөн? Енді сырдың сақтау мерзімі оның түріне байланысты. Сырдың өзі қатты түрі бар демесе, тығыз. Жаңағы сұйық жағы көбірек алынған, одан кейін ол престің астында ұзақ уақыт тұрады, тығыз болып келеді. Бұндай сырларды әрине оның сақтау мерзімі ұзындау болады. Егер тұтынушыңыз жағдайында болса, 2-6 градусқа дейін, плюс 2-6-ға дейін 15 тәулік сақтауға болады. Бірақ та оны упаковкасын ашпаған кезде дейміз. Егер жұмсақ жаңағы ірімшікке келетін болсақ, оның әрине сақтау мерзімі 5 тәулікке дейін ғана. Және орташа болады, е? Полутверді дейміз, оларды кеті бір 10 тәулікте сақтауға болады. Бірақ та біз оны үйге алып келіп, жаңағы орамасын ашатын болсақ, онда уже 3 тәуліктен көп сақтамау керек ондай сырды. Упаковкасы ашылғаннан кейін бұл сырды, ірімшікті герметикалық контейнерға салып, да, болмаса пергаменттік қағазға орап дұрыс сақтау қажет. Кейбір мамандар ірімшікті таңертең жеген дұрыс дейді, ал сіз қай уақытта қолдануға кеңес берер едіңіз? Енді ірімшікті тұтыну, енді сондай бір нақты, бір уақыты жоқ деп айтам. Мен өзім, мысал үшін, күніне, енді жалпы жаңа тұтыну нормасына келетін болсақ, ересек адам, әрбір дені сау адам, аптасына 2-3 мезгіл қондалған жөн. Сонда бір жегенде, бір 80 грамм деймізді, мысал үшін, мынандай тесігі бар сыр болатын болса, мынандай бір ломтик деймізді, бір кеті бір 80-100 грамм болады, күнделікті бір тұтынғанда осындай бір мысал үшін нормасы дейміз, да? Немесе басқа түрлеріне келетін болсақ, тығыз сырдың да мынандай бір осындай бір тілім күніне бір тұтынғанда осындай бір мөлшер тұтыну керекпіз. Аптасына 2-3 мезгіл дейміз. Енді тұтыну кезінде уақытына келетін болсақ, е, таңғы аста мысал үшін көбі қолданып жатады жаңағы бутерброд ретінде дейміз, да? Бутерброд жасаған кезде мысал үшін оны енді организм зиянды колбаса мен шұжықпен жемей, оның арасына помидор салған жақсы болушы еді, помидор, сыр и қара нан. Өте жақсы пайдалы бір жаңағы таңғы ас болып келеді. Әңгімеңізге көп рахмет. Мамандардың басым бөлігі отандық өнімді қолдануға кеңес берді. Өйткені біздің шикізат, яғни сүттің құрамы таза әрі пайдалы. Әлбетте, одан денсаулыққа сіңімді ірімшік алынатыны сөзсіз. Мәселен, экологиялық таза ірімшіктің құрамында А, Б1, Б2, Б12, С, Д, Е дәрумендері бар. У нас кормовая база меняется зависимостью от времени года. Біздің отандық ірімшіктер шетелдік өнімдермен бәсекелес бола алады. Тіпті олардан асып түсет деп айтсам артық айтпаймын. Өйткені біздің төрттілік жейтін азықтың құнары жоғары. Сол себепті сүт өнімдері де сапалы болады. Осының негізінде еліміздің әр өңірі өздеріне тән ірімшік өнімдерін дайындаса өте дұрыс шешім болар еді. Сол кезде біз сапалы өніммен өзімізді қамтып, және шетелдерге де шығаруға мүмкіндік болады.
Қазіргі күні отандық өндірушілер өзіміздің нарықты толық қамти алмай отыр. Себебі шикізат аз, бәсеке көп. Енді осы тұста нақты сандарды сөйлетіп көрейікші. Мәселен, бізде отандық ірімшіктің үлесі 4000 тоннаға жуық. Оны әр адамға бөлсек, жылына 165 граммнан тиеді. Ғалымдардың айтуынша, жылына әр адам 6,6 келі ірімшік жеу керек. Демек, әлі де бұл сала серпілісті қажет етеді. Ғалымдар күн сайын 40 грамм мөлшерде ірімшік жеу арқылы жүрек қан тамырлары ауруларының пайда болуын 14%-ке, ал жүрек талмасын 10%-ға дейін төмендетуге болатын айтады. Демек, ірімшік бір емес, бірнеше аурудың алдын алатын күшке ие. Алайда оның құрамында майлы қышқылдардың барында естен шығармаған жөн. Оны мөлшерден тыс қолданбаған дұрыс. Десек те, бұл тағамның зияннан гөрі пайдасы басым, сондықтан ірімшікті таңдаңыз. Бірақ құрамына мән бермей, еш уақытта алмаңыз.